Ай, тағы да ма? Тоқтатшы. Жо, жоқ, өтінемін, бізді тістеп жемеші. Тырнақ астындағы микробтар ішіңе кіріп кетеді ғой. Олар сені ауыртады, Арман, қолыңды тарт. Иху! Арман нағыз дос екен, тырнағын тістеп, бізді аузына бірақ кіргізді. Иә, тырнақ астындағы тар жерден құтылдық. Енді оның ішінде нағыз микробтық кеш жасаймыз. Ал, кеттік, дайынсың ба? Енді нағыз ішіне түсеміз. Мә, рахатай, қандай жылдамдық. Ху-ху! Енді осы жерде нағыз микробтық той бастаймыз ба? Ал, кеттік. Осы жердің бәрін түгел микробқа толтырайық. Міне, мына жерді де бүкіл асқазанда микробқа толтырып тастайық. Арманға керемет тосын сый жасайық. Анашым, ішім қатты ауырып барады, тіпті шыдай алар емеспін. Арманжан, не болды саған? Қай жерің қатты батып тұр? Қап, Арманай, тырнақтарыңның бәрін тағы тістеп тастапсың ғой. Қап, енді қайттым, олардың ішіме кіріп кеткенін сезбей де қалдым ғой. Енді ешқашан тырнағымды тістемеймін, анашым. Кім мұнда кір қолдармен, өсіп кеткен тырнақтармен жүр? Тазалық сақшысы, сенімді тырнақ алғыш келді. Менің миссиям — сенің тырнақтарыңды алып, реттеп беру. Қанеки, балам, тырнақтарыңның барлығын алып тастайын. Міне, бітті. Енді сенің саусақтарыңда микробтардың жасырынатын жері қалмады. Қайда, анашым? Олар кетіп қалды. Дұрыс тазалау арқылы. Түсінікті, анашым. Жарайсың, менің кішкентайым. Сәлем, кішкентай дос! Мен сенің тырнақтарын алуға келдім. Қорықпа, мен сенді тырнақ алғышпын. Микробтардың жоспарын тоқтатуға келдім. Тазалық — денсаулық кепілі. Қолдарыңды соз, қолдарыңды соз.